Бәріңе сәлем. Біз шапалақ командасымыз. Мүмкін сіздер біз туралы естіген шығарсыздар. Біз өзекті тақырыптарға комикстер жасаймыз. Міне мынандай секілді. Немесе мынандай. Егер естімесеңіздер, онда таң қақпағын ашатын уақыт келді. Өйткені біз сіздерге жаңа жобаны ұсынбақпыз. Оны біз оқулық деп атадық. Оқулық бұл кітап. Түсінген боларсыздар. Бұл жобада біз маңызды және күрделі тақырыптардың астарлы мағынасын ашқымыз келеді. Қазақстанда салықтар және адам құқығы қалай реттелетінін, министрліктер немен айналысатынын, бюджетті жоспарлаудың жалпы бұл нәрселердің қалай жұмыс істейтінін немесе істемейтінін ұғынып, сіздерге айтып беруді көздейміз. Алдымен еліміздің білім беру жүйесінен бастаймыз. Өмірде оны бәріміз кездестіреміз. Мысалы, қоңырау тек мұғалімдер үшінен бастап, апай өтінем, 4 қойыңызшы, бұл семестрде жалғыз үшет дегенге дейін. Біз өзгерістің қоңырауы кім үшін соғылатынын білуді жөн көрдік. Біздің елімізде білім беру жүйесі қалай жұмыс істейтінін түсінуге тырысамыз. Олар жұмыс атқарып жатыр ма? Көпшілікті қызықтыратын, жұртшылық білмеген, білу керек нәрселер туралы айтуға тырысамыз. Кейбір сарапшылардың пікірін білетін боламыз. Жалпы, сен партада отырып, анаң сатып берген шалбарды жай тоздырып қана қоймай, болашақта не күтіп тұрғаның толық ұғынып, шалбарыңды не үшін тоздырып жатқаныңды түсіндіруге ұмтыламыз. Жоқ, бұл жағдай сабақтан босатпайды. Біз білім беру жүйесінің маманы емеспіз және ақпаратты ашық дерек көздермен сарапшылардан алатынымызды ескертеміз. Контентіміздің форматы білім беру және ойын-сауық бағытында болғандықтан, және эфир уақыты шексіз емес екендігін ескерте отырып, біз кейбір түсініктемелерге тереңірек бойламаймыз. Сондықтан толық ақпаратты бейне ролик соңындағы сілтемелерден ала аласыздар. Сізге ұнаса да, ұнамаса да, ду-қол шапалақ. Біз бастаймыз. Білім беру жүйесінде білім министрлігі, жоғары оқу орындары, мектептер мен балабақшалар секілді әртүрлі ойыншылар барын түсіну керек. Номері 1 эпизодында біз мұның бәрін басқаратын ең маңызды орган білім министрлігінен бастаймыз. Олардың дұрыс не бұрыс жұмыс істеп жатқандығын білу үшін ең алдымен олардың міндеттерінің тізіміне не кіретініне үңілу керек. Сонымен Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі. Түсінгендеріңіздей, білім және ғылым саласына жауапты мемлекеттік органдардың бірі. Ол туралы не дейміз? Тақырыптан бәрі түсінікті ғой дейтін шығарсыздар. Бірақ жоқ, 21 ғасырдың 21 жылында ақпарат маңызды рөл ойнайды. Ал бұл кісілер өмір гүлдерінің басына қандай ақпарат баратынын анықтайды. Әттең, бір күні сөреге тістеріңді қойып, қарттықты осы гүлдерге сеніп тапсыруға тура келеді. Бағамаға келіп шай ішкілеріңіз келсе, сізге осында. Мына ғимаратқа. Министрліктер үйі. Үйдің аты өзіңе сай. Ауыл шаруашылығы, әділет және қоршаған ортаны қорғау министрлігі БғМ-ның көршілері. Құдай, патша және БғМ-ның миссиясы әрине білім министрі. 2021 жылы бұл Аймағамбетов Асхат Қанатұлы. Аймағамбетов шынымен де ағартушы екен. Оның сырттан келмеген қуантады. 2012 жылға дейін Қарағанды мемлекеттік университетінің саясаттану және әлеуметтану кафедрасының доценті болған. Бұл сондай ғылым дәрежесі. Қарапайым жұртшылық каргу деп таниды. Айтпақшы, сабақ беруге құқығы бар тарихшы ретінде бітірген. Иә, бұрын солай болатын. Магистратура жоқ, бірақ бұл туралы кейінірек. Аймағамбетов содан кейін Қарағанды қаласының білім басқармасында жұмыс істеді. Тіпті 2017 жылдан бері 2 жыл бойы білім вице-министрі болды. 2019 жылы министр болып тағайындалғанға дейін ол 6 ай Қарағанды облысы әкімінің орынбасары қызметін атқарған. 13 маусымда қазіргі министрдің туған күніне тура бір күн қалғанда ол қызметке тағайындалды. Оған біреу жақсы сыйлық бергісі келген сияқты. Маған да бола ма? 13 маусым менің де туған күнім. Асхат Аймағамбетовке дейін білім министрлері. Әбілсейітов, Школьник, Көшербаев, Бектұрғанов, Беркімбаев, Күлекеев, Айтымова, Түймебаев, Жұмағұлов, Сәрінжіпов, Сағадиев және Шәмшідинова. Небәрі 13 министр. Олардың ішінде 2 әйел ғана.
Осы ақпаратқа қарағанда, Аймағамбетовтың жарамдылық мерзімі келесі жылы шығады. Бір қызығы, 2019 жылы бізде 3 министр ауысты. Шәмшидинова Күләш Ноғатайқызы бұл қызметте 4 айға жуық болды. Мұндай қысқа қызметке не себеп болғаны белгісіз. Өз болжамаларыңызды осы бейнероликтің астына пікір ретінде жаза аласыздар. Шәмшидинова қазір Назарбаев зияткерлік мектебі басқарма төрайымы. Ол жалпы осы мектептердің құрылуының бастауында тұрды. Ол туралы алдағы уақытта айтатын боламыз. Бастысы, бізбен бірге болыңыздар. Айтпақшы, Білім министрлігінің хат жолдауға болатын блогы да бар. Белсенді түрде жауап беріп жатқан сияқты. Білім саласына қатысты министрліктің құзырына жататын кейбір сұрақтар қызықтырса, неге сонда жазып көрмеске? Сұраныс бойынша тәжірибеңізбен қалай жұмыс істегеніңіз туралы кейінірек айта аласыз. Жақында информбюро хабарлағандай, Білім және ғылым министрлігінде дәретхананың сұмдығына дейінгі кез келген сәйкессіздіктер туралы хабарлауға болатын сенім телефоны іске қосылды. Енді министрліктің өз функцияларына көшейік. Білім және ғылым министрлігі кең ауқымды мәселелермен айналысады. Олар оқушылар демалысы қашан басталатынын және физиканы қай сыныпта оқитынын шешеді. Сонымен қатар А не 5-ке бағаның қанша пайызы сәйкес келетіні, ұбт-дан өтудің ең төменгі балы, мектеп оқушылары бірыңғай форма кию керек пе? Міне, бұның бәрі осында реттеледі. Министрлік білім сапасын қадағалайды, ғылыми зерттеулерді зерделейді, стандарттар мен типтік оқу жоспарлары мен бағдарламаларын анықтайды. Бір қызығы, бұл медицина мен фармацевтика саласындағы білімнен басқаның бәріне қатысты. Оның денсаулық сақтау министрлігінің бақылауында болғаны ғажап емес. Министрліктегі істердің тізбесі мен ауқымы аз емес. Сондықтан олар міндеттерді 5 комитет пен 10 департаменттің арасына бөлген. Неге кейбіреулер комитет, ал басқалары департамент екенін біз түсінбедік. Ал шаңжытпайтын Google бізді тіптен шатастырды. Көптеген нұсқалар бар. Бізге тек иығымызды көтеруге тура келді. Олар үйшіктер деп аталса да, ең бастысы олардың қажетінше жұмыс істеуі. Бірақ, мүмкін сіздер бізден ақылдысыздар. Төменге пікір қалдырып, айырмашылықтарын жазып түсіндіре алатын шығарсыздар. Ұялмаңыздар, бізге қызықты. Комитеттерді аралап өтейік. Жоғарыда айтқанымыздай, олардың 5-еуі бар. Біріншісі, мектепке дейінгі және орта білім комитеті. Мектепке дейінгі мекемелер бұл кішкентайларға арналған барлық мекемелер мен бала бақшалар. Оның үстіне комитет тек мемлекеттік емес, жеке істердің есебін жүргізеді. Орта білім бұл мектеппен байланысты барлық мәселелер. Бұл да осы комитеттің құзыретіне жатады. Ел арнадағы барлық сабақтар және WhatsApp-тағы үй жұмыстары. Пандемия кезінде арақашықтықтағы оқу осылардың қадағалауымен болды. Біздің ойымызша онлайн оқыту жағдайына түскен ата-аналар тентек балаларын үйрету оңай емес екенін түсінетін шығар. Моральдық дайындығы жоқ балаларды айтамын. Мектептерді кітаппен қамтамасыз ету де мектепке дейінгі және орта білім комитетіне жүктелген. Қазір жақсы шығар, бірақ менің кезімде тегін кітапты бәрі бірдей ала бермейтін. Әттең, ата-мұрадағы кезектерді айтсаңшы. Алтынмен бағаланған бұл кітаптардың жазылуы мен басылуы да осы комитеттің бақылауында. Солардың кесірінен үлкен әпкеңнің кітаптары ескіріп, жаңасын сатып алуға тура келеді. Республикалық іс-шаралар, олимпиадалар, жарыстарды да осылар жүргізеді. Комитеттің ең қызықты және атап өтуге болатыны инклюзивті білім беру шығар. Бұл дегеніміз, комитет әртүрлі физикалық және интеллектуалдық білім беру қажеттіліктері бар балалар туралы ойлайтынын білдіреді. Яғни, баланың көзі көрмесе Брайль шрифтімен жазылған арнайы кітаптармен қамтамасыз етеді. Естімесе, арнайы бейне материалдар, жүре алмайтын болса, мектеп айналасына пандустар орнатылады. Инклюзив ағылшын тіліндегі инклюзив дегеннен шыққан. Яғни, олар ешкімді бөліп жармайды, барлығына білім алуға мүмкіндік береді. Және де, бұл шынымен тамаша. Біздің елімізде арнайы бөлек мектептер де бар. Олардың саны республика бойынша 99. Жалпы білім беретін мектептерде арнайы сыныптар, сондай-ақ орталықтар бар. Арнайы және инклюзивті білім беруді дамытудың ұлттық ғылыми практикалық орталығының директоры Әйгерім Күдеринованың айтуынша, қазірдің өзінде мектептердің 70%-ында инклюзивті білім беруге жағдай жасалған. Бірақ
әрине әлі де алға ұмтылатын мүмкіншіліктер жетеді. Бізде білім және ғылым сапасын қамтамасыз ету жөніндегі No. 2 комитетіне көшеміз. Олар оқу орнындағы білім сапасын тексереді. МАП. Естігендеріңіз бар ма? Мемлекет аралық бақылау. Ол туралы естімегенде шығарсыздар. Сценарий авторынан құм құйылып жатқан болар. Себебі МАП көптен бері ОЖСБ-ға ауысты. Бірақ екеуінің де мектеп үшін маңызы зор. Себебі осы емтиханнан өтпесеңіздер, таяқ сізге емес, мектепке нашар оқытқан үшін келеді. Бірақ мен кімді алдап жатырмын? Сіздер де осы тығырықтан сау шықпайсыздар. Сапа бақылауы міндетті түрде қажетті білімді барынша толық алуыңыз үшін және шетелге сапар шеккенде еліңіздің абыройы бұзылмау үшін қажет. Ұят болады. Италияның астанасын және Пифагор теоремасын қалайша білмейсіздер? Ал өздерің биіктен көрсеткісі келгендерге Мадагаскардың астанасы мен Вет теоремасын білген жөн болады. Келесі тіл саясаты комитеті. Бұл комитет азаматтардың, яғни сіз бен біздің күнделікті өміріміздегі мемлекеттік қазақ тілінің рөлін арттырумен айналысады. Олардың міндеті қазақ тілін барлық жерде енгізу. Мәселен, биыл 100 кітапты қазақ тіліне аудару аяқталған болатын. Ұлттық аударма бюросы 2017 жылдан бері қандай әлемдік кітаптарды таңдау керектігі жөнінде ұсыныстар жинап, оларды аударып өңдеді. Тегенді оларды кітапханаларда шаңдатып қана қоймай, оқу керек. Бұл жоба тіл саясатының бір бөлігі болып табылады. Қазақ тілінің латын әліпбиіне ауысуы қазір тіл саясаты комитетінің мойнында. Оны кейіннен енгізу де солардың жауапкершілігінде. Әрине қазақ тілі комитеттің басты назарында, бірақ халықаралық қатынас тілі ретінде орыс және ағылшын тілдері де маңызды. Министрліктің даму көрсеткіштерінің бірі 2050 жылға қарай мектеп оқушыларының 3 тілді меңгеруін қамтамасыз ету. Ал тәуелсіздіктің тағы 30 жылында не өзгеретінін көрейік. Бірақ сіздер неғұрлым көп білсеңіздер, соғұрлым ақпарат қолжетімді болады. Яғни сізді алдау қиындыққа соғады. 4-ші комитет балалардың құқығын қорғаумен айналысады. Балалар үшін қауіпсіз орта мен құқықтық қорғауды қамтамасыз ету олардың міндеті. Олар буллингтің алдын алу, балаларды қорлау мен зорлық-зомбылық әрекеттерін анықтау және қорғау сияқты мәселелермен жұмыс істейді. Бірақ неге екені белгісіз, балаларды ұрып-соғу, зорлық-зомбылық көрсету туралы жан түршігерлік әңгімелерді ести береміз. Абайдағы бір баланың өзің айтсаңшы, пандемия болса, бұл мәселелерге мүлдем көмектеспейді. Биыл мектеп психологтарының алдында пандемияға байланысты ұзақ уақыт мектепке болмаған балаларды қайта бейімдеу ғана емес, сонымен қатар агрессорлармен бірге 4 қабырғада қамалған, сондай-ақ жақын адамдарын жоғалтқан балалармен жұмыс істеу мәселесі тұрды. Әрине, барлық балалар комитеттің қарауында, бірақ олар әсіресе белгілі санаттағы балалар, ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалармен айналысады. Бұл ата-анасы қайтыс болған, яғни жетім балалар. Ата-анасы науқас немесе мүгедек балалар. Ата-анасы ата-ана құқығынан айырылған немесе ата-анасы оларда жай тастап кеткен балалар. Бұл балаларға жеңілдіктер мен қолдаулар бар. Балалар тұратын мекемелер де осы комитеттің құзырында, яғни мұндай мекемелердегі өмір сүру сапасы, тәрбиешілердің біліктілігі мен саны толығымен осы комитеттің бақылауында. Қазақстанда мұндай мекемелердің 2 түрі бар. 18 жасқа дейін тұратын балалар үйлері бар. Олар кейінірек белгілі бір жасқа дейін жасөспірімдер үйіне орналаса алады. Тағы да бала ауылдары бар. Олардың айырмашылығы балаларды арнайы оқытылған аналарға орналастырады. Ондай аналарды таңдау мен дайындауды да осы комитет қадағалайды. Бұл аналар мен балалар басқа осындай отбасылармен бірге шағын ауылда өмір сүреді. Мұндай отбасылардағы балалар анасының жылуы мен қолдауын, жаңа аға әпкелерінің жүрген мейірімін алады. Кеткеннен кейін де осы отбасымен жиі байланыста болады. Өкінішке орай, балалар ауылдары өте аз. Олар тек Нұр-Сұлтан, Алматы мен Теміртауда ғана бар. Бірақ ата-анасыз қалған балаларды тәрбиелеудің бұл жолы балалар үйінен әлдеқайда жақсы. Айтпақшы, бұл жерде омбудсмен, яғни бала құқықтары жөніндегі уәкіл бәріңізге белгілі Аружан Сайынның білім министрлігіне қатысы жоқ екенін нақтылаған жөн. Бала құқықтары жөніндегі омбудсмен бұл президент құрған және осы мәселеге жауапты жеке мекеме.
Ол заң шеңберінде балалардың құқықтарымен айналысады, олардың бұзылуына жол бермеуіне тырысады, және мемлекеттік органдар мен басқа да мекемелердің оларға қысым жасамауын қадағалайды. Яғни, егер БГМ уәкілдің санауынша құқық бұзу деп санайтын нәрсені жасаса, ол бұл шешімге шағымдана алады. Ал соңғы комитет құпия пердемен жабылған. Олардың веб-сайтында қызметтің сипаттамасында тек ғылыми ұйым деп жазылған. Және бұл нені білдіреді екенін кем дегенде комитеттің өзі біледі деп үміттенем. Бірақ әрине, жалпы алғанда олардың немен айналысып жатқаны ғылым мен оның дамуы, сонымен қатар қаржыландыру екені түсінікті. Комитет басшысы Жанна Құрманғалиева информбюроға берген сұхбатында атап өткендей, ғылымға деген қызығушылық бар, дегенмен қаржыландыру аз. Сәйкесінше ғылымда қалатын адамдар саны аз. Еліміздегі соңғы ғылыми жетістіктердің бірі әрине Казвак, біздің вакцинушка, біздің қымбаттымыз. Айтпақшы, ал сіздер вакцина алдыңыздар ма? Әйтпесе экранға қарай дем алмаңыз. Менің бетпердем қойды. Әлі шаршамадыңыздар ма? Ал менің тілім қазірдің өзінде күрмеліп тұр. Бірақ мен оны сіздің біліміңіз үшін құрбандыққа шаламын. Менің құрбандығыма орай бізге жазылып бас бармағыңызды көтересіз бе? Сіздер оны әзірше істеп жатқанда, біз министрліктің қандай департаменті бар екенін көреміз. Білім беруді цифрлық трансформациялау департаменті. Қалай айтсам екен, атына сай істермен айналысады. Бұл термин күрделі, бірақ ол цифрлық технологияларды білім беруде біріктіруді білдіреді. Осылайша барлық білім жүйесі толығымен өзгереді. Түсінікті болу үшін бұдан 30-40 жыл бұрын бұрынғыдай барлығы кітаптан оқып, дәптерге жазып, мұғалімнің алдындағы партада отыратын. Содан кейін кітаптар презентациялар мен PDF файлдармен ауыстырыла бастады. Студенттер қазірдің өзінде қолмен емес, компьютерде жаза бастады. Тақтаға енді бормен жазбайды, интерактивті немесе проектормен жұмыс жасайды. Бұның бәрі цифрландыру. Онсыз пандемия жақсы әсер еткен цифрлық трансформация болмайды. Білім беруді цифрлық трансформация бұл онлайн сабақ платформасы. Онда сіз қалаған уақытта кіріп, ыңғайлы кезде лекцияларды тыңдап, тапсырмаларды орындай аласыздар. Ақылды жүйе сіздің үлгеріміңізді байқап, оның негізінде тапсырмалар береді. Ал мұғалім алдыңызда тұрмай жай ғана кеңесін айтады. Бұл біздің әжелеріміз, аталарымыз, аналарымыз бен әкелеріміз оқығаннан мүлдем басқаша. Әрине мұндай армандар біздің мектептерде әлі де дамып келеді. Біз жақында цифрлық сауат сабақтарын енгіздік. Бірақ сіздің балаларыңыз енді бордың не екенін, оның дәмін де білмейтініне күмәніміз жоқ. Ал кейбір адамдар болса, оны қалай жейді? Халықаралық ынтымақтастық бөлімі барлық халықаралық жобалар бойынша жұмыс істейді. Олар бұрыннан бар халықаралық бағдарламалармен келісім жасасып, өзіміздікін де ұйымдастырады. Сіз Flex бағдарламасы туралы естіген шығарсыз. Барлық мектеп ішінен бір адам Америка құрама штаттарына 1 жыл бойы америкалық мектеп ромкомына түседі. Америкалық отбасымен бірге тұрып, және мұздатылған тағамдарын жеу үшін барады. Немесе бәрі білетін болашақ бағдарламасы бойынша мемлекет есебінен әлемнің кез келген университетіне оқуға түсуге болады. Бірақ онда қалуға болмайды. Осының барлығын ұйымдастыру министрліктің осы департаментіне жүктелген. Шындығында тағы да көптеген бағдарламалар бар. Сіздер сынақ мерзімінен өтіп, немесе біліктілігіңізді арттыра аласыздар. Жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім департаменті университеттерге жауапты. Жоғары білім бұл бакалавр дәрежесі, яғни мектептен кейінгі көпшілік оқитын 4 жыл. Жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім магистратура, докторантура. Ол жаққа өздері жұмсаған жылдарын аямайтын, немесе оқуды ғана білетіндер барады. Бұл департамент әрине сіз оқып жүрген нәрселеріңізді қадағалайды. Тіпті сіз оқу бітірген кезде бәсекеге қабілетті болып, халықаралық стандартқа сай болуыңызды қадағалайды. Сонымен қатар, бұл департамент статистика жүргізіп, қандай мамандықтар мен мамандар қажет екенін, қандай мамандардың саны аз екенін зерттеп, оларға бейімдейді, қажетінше көбірек грант береді. Бұл мемлекеттік тапсырысты қалыптастыру деп аталады.
техникалық және кәсіптік білім беру департаменті де өзінің мемлекеттік тапсырысын қалыптастырады. Тек бұл колледждерде, техникумдарда және осыларға ұқсас оқу орындарында берілетін білімге қатысты. Жалпы бұл екі бөлімнің міндеттері, мақсаттары бірдей. Тек олар әртүрлі деңгейдегі мекемелерде жұмыс істейді. Стратегиялық жоспарлау және үйлестіру департаменті. Қазақстан 2050 стратегиялары немесе президент жолдаулары сияқты кез келген білім беру көрсеткіштерінің орындалуын қадағалайды. Ол сондай-ақ осы тақырыпта әлемде не болып жатқанын, қандай жаңалықтар ашылғанын қадағалап, Қазақстанның қандай халықаралық рейтингте көрсетілгенін бақылайды. Қазақстан қандай да бір түсініксіз рейтингтен көрініп, тіпті бірінші орынға жете алмаса да, мақтана жазатын жаңалықтарды көрдіңіздер ме? Оған қызығушылық танытатындар да осы жерде отырады. Сондай-ақ, оларда осындай ақпарат бар болғандықтан, олар білім беру жүйесі туралы жыл сайынғы есеп дайындайды. Бюджетті жоспарлау бөлімі бюджетті дайындаумен айналысады. Кімге қанша ақша түседі, кім қанша қайда жұмсағанын қарайды. Бюджет туралы толығырақ басқа бөлімде айтатын боламыз. Сондықтан жіберіп алмау үшін бізге жазылуды және қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Қаржы және мемлекеттік сатып алу департаменті де ақшамен жұмыс жасайды. Олардың құзыреті бойынша мектептерге компьютерлер мен парталарды сатып алумен айналысады. Әрине, министрлікте қызықсыз департаменттер де бар. Олар ішкі аудит, заң, даму және персоналды басқару, немесе ұйымдастыру жұмыстары мен мемлекеттік қызметтер, олардың ішкі істермен айналысудағы жалықтыратын жұмыстар, нысандары, құқықтық актілері, іс қағаздарының барлық түрлерін бекіту, ақпаратты сақтау, қызметкерлерді жалдау. Жалпы, олар бүкіл министрліктің жұмысын қамтамасыз етеді. Мұның бәрін сіздерге не үшін айттық? Өйткені ақпарат – күш. Екі ақымақ та әрине белгілі бір күшке ие, бірақ ондай емес. Еліміздің маңызды құрылымдары туралы мүмкіндігінше көбірек білгендеріңізді қалаймыз. Осы немесе басқа органға қандай функциялар мен міндеттер жүктелетінін біле отырып, сіздер оны бақылай аласыздар. Бізге берілген уәделердің орындалуын талап ете аласыздар. Нақты тыңдайтын жерге сұрақ қойып, ұсыныс жасай аласыздар. Саналы азаматтар ретінде салықтың не үшін жұмсалып жатқанын қадағалап отыру біздің міндетіміз. Әйтпесе, мен одан да балмұздақ сатып алатын едім. Не айтып жатырмын? Қаза алу керек. Әрине бізде бәрі ұқыпты және дұрыс көрінеді, солай емес пе? Бірақ шайтан байқалмайтын жерде болуы мүмкін. Біздің үкімет білім беру бюджетіне миллиардтаған доллар бөледі. Бұл мақтауға тұрарлық, бірақ олар мақсаттарына, біздің кішкентай мектеп оқушыларына жетеді ме? Әлде жолда адасып кете ме? Бұл келесі бөлімдерде талқыланатын тағы бір мәселе. Қаншалықты қарапайым естілгенімен, ұлт пен жеке тұлғаның тәрбиесі маңызды. Кезінде бәрімізде мектептің кенеттен жабылып, өрттеніп, сабаққа бармауымызды қалаған едік. Бірақ егер барлық мектептер жабылып, барлық балалар ақмақ болып қалса, біздің болашағымыз жарқын болмай, олар бізге не десе де сеніп жүретін едік. Егер сіздер жаңалықтарда бақылап отырсаңыздар, немесе кешкі ас үстінде әкенің ақылын тыңдасаңыздар, Ауғанстанда тәліптердің жақында билікке келгенін және олардың келуінің бір нәтижесі қыздардың оқуға тыйым салынуына әкелгенін білетін шығарсыздар. Қазір ауған әйелдері болашақта өз құқықтарын қорғай алу үшін, оларға қол сұғылмау және жетекшілік ету үшін мектептер мен университеттерге бару мүмкіндігі үшін күресуде. Сондықтан білім алу мүмкіндігінің болуы маңызды. Қай жерде оқуға болатының таңдау мүмкіндігі мен еркіндігі бар, сіз бен біз бақыттымыз. Сөзімді министрліктің 2025 жылға дейінгі даму жоспарындағы үзіндімен аяқтағым келеді. Біздің жерімізде дүниеге келген кез келген бала қазақстандық болып есептеледі, ал мемлекет оған қамқорлық жасау керек. Бізге жазылуды ұмытпа, соныңа дейін отырғанына қуаныштымыз. Келесі бөлімде кездескенше.